Ол мейірімнің пайғамбары еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жер бетіне Аллах Таала оны мейірім ретінде жіберді. Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин деді Алла Таала. Біз сені жер бетіне тек мейірім ретінде ғана жібердік деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жер бетінің барлығына Аллаһтың мейірімі. Ал иман келтіргендерге қатысты айтатын болсақ, онда олар осы мейірімді толығымен алды. Яғни олар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям алып келген дінді ұстанып, оның ізінен ілесіп, Аллаһтың мейіріміне бөленіп, Аллаһтың мәңгі таусылмас рахаттың мекені болып табылатын жәннатқа кіреді. Ал кәпірлерге де Аллаһтың мейірімі сол пайғамбарымыз арқылы түсті. Абдуллах ибн Аббас деген ұлы сахаба, Құранның тәпсіршісі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның кәпірлерге қалайша мейірім болады деген сұраққа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жіберілгеннен кейін олар қиямет күнге дейін жазаланбайды. Бұрынғы замандарда, бұрынғы пайғамбарлардың кезінде қайсы бір қауым пайғамбарға қарсы келетін болса, күпірлік танытып, пайғамбардың алып келген дінін қабылдамайтын болса, оларды Алла Тағала жойып жіберетін. Ал біздің пайғамбарымыз келгеннен кейін саллаллаху алейхи ва саллям Алла Тағала өйтпейді. Алла Тағала қиямет күніне дейін оларға мұрша берді, тәубе етуге. Алла Тағала сөйтіп оларға мейірімін танытты. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям мүминдерге де, кәпірлерге де, жындарға да, адамдарға да, бүкіл жаратылыстарға да Аллаһтың мейірімі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тіпті жануарларға да мейірімділік танытатын, және мейірімділік танытуға шақыратын. Бірде ол Мәдинаның бақтарының, құрма бақтарының біріне кіріп, бір түйені көрді. Науқас болып тұрған, көзінен жас ағып тұрған. Әлгі түйе пайғамбарымыздың қасына келді де ыңырсыды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оның мойнынан сипады да, сосын мына түйе кімдікі деді. Сол кезде бір жас жігіт жүгіріп келді, менікі я Расулуллах деді. Мына түйе маған қазір арызданып жатыр сенің үстіңнен. Сен неге оған жөнді тамақ бермейсің де, оған ауыр іске оны саласың деді. Аллаһтан қорық деді. Демек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірде жолда кеп баратқан бір есекті көрді. Оның мұрнына таңба басылған екен. Соны кім мына есектің мұрнына таңба басты деп, ондай нәрсе істеген адамдарға Аллаһтың лағнеті болады деп қорқытты. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тіпті бізге бір әйелдің мысығын үйіне қамап қойып, оған тамақ бермей, не өзі тамақ тауып жеуіне мұрша бермеген әйел тозақтың тұрғыны болатындығымен хабарлады. Демек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол бүкіл әлемге мейірім ретінде жіберілген пайғамбар екен. Сондықтан да оның тағы бір есімі не екен? Нәбиюр рахма, мейірімділіктің пайғамбары. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның келесі есімі Нәбиул мальхама. Ол соғыстың пайғамбары еді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллаһтың дұшпандарымен соғысу үшін, оларды қылыштың күшімен Аллаһтың дініне келтіру үшін, немесе Аллаһтың дініне қарсы шықпауға соларды мәжбүрлеу үшін келген пайғамбар еді. Одан бұрынғы пайғамбарлардың арасында Аллаһ Тағала оларға соғысуды бұйырған, бұйырмаған пайғамбарлар болған. Сондықтан да ақиқат ол тілмен де жеткізіледі. Ақиқат күшпен де жеткізіледі. Егер ақиқатқа қарсы залымдар, Аллаһтың дұшпандары ақиқатқа жол бермей, ақиқатқа қарсы соғысатын болса, ал мүшриктер сондай болды. Аллаһтың дінін қабылдамады. Пайғамбарымызды өзінің елінен, өзінің қаласынан, өзінің отанынан қуып жіберді. Және оған қарсы зұлымдық жасады. Сондықтан да Аллаһ Тағала оған өш алу үшін емес, өткендері үшін емес, бірақ Аллаһ Тағала оған сол мүшриктер исламның таралуына кедергі болмау үшін, исламның шақыруына жол ашу үшін оған соғысуды бұйырды. Демек, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол соғыс рұқсат етілген пайғамбар еді. Және ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллаһтың жолындағы соғыста
başka paygambarlarday, başka paygambarlar ıjdaqat tanıtkanday, ıjdaqan hiç kim tanıt almay bizim paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellemday. Ol mücahid paygambar edi. Jene eşbir paygambardın zamanında bizdin paygambarımızdın kezindegidey olu şayhastar orın algan emes. Mesela alatın bolsaq paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellemdin katıskan en birinci şayhası Bedir şayhası boldı. Одан кейін Ухуд шайқасы болды. Одан кейін Табук шайқасы болды. Одан кейін басқа да Хандак шайқасы. Одан кейін көп деген шайқастар болды. Осылардың барлығына пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзі қатысты. Өзі қатыса алмағандарға өзінің сахабаларын жіберді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям соғыс пайғамбары бола тұра, ол мейірімділіктің ан-наби ар-рахма. Келесі оның есімі Әл-Фатих. Әл-Фатих деген ол сол арқылы Аллах Тағала ақиқаттың тура жолын ашқан. Олар, яғни ақиқаттың тура жолы ғасырлар бойы жабылып, адамдар сол ақиқатты таппай жүрген кезде Аллах Тағала соны ашушы. Әл-Фатих деген сөз ашушы дегенді білдіреді. Сондықтан да мифтах деген араб тілінде кілт дегенді білдіреді. Міне Аллах Тағала біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям арқылы әлемдерге жер бетіне игілікті, ақиқатты, иманның нұрын ашты. Таухидты ашты, бір құдайшылықты ашты. Және осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям арқылы Аллах Тағала соқыр болып жүргендердің ширктің, күпірліктің қараңғылығында қап-қара түнекте соқыр болып жүргендердің көзін иманмен ашты. Терең болып жүргендердің, саңырау болып жүргендердің құлақтарын ашты. Жүректерінде мөрі бар күпірлікпен солардың жүректерін иманмен ашты. Алла Тағаланың ол, Алла Тағаланың Әл-Фатих ашушы деген пайғамбары. Және ол арқылы Алла Тағала кәпірлердің елін исламға ашты. Және ол арқылы Алла Тағала жәннаттың есігін ашты. Және ол арқылы Алла Тағала пайдалы білімнің есігін ашты. Және салиқалы амалдардың есігін ашты. Және соның барлығын бізге жеңілдетіп қойды. Өткен сабағымызда біз көрдіңдер ғой, тіпті жолдан мұсылмандарға зиян тигізетін бір нәрсені алсаң, сол арқылы тіпті бізге Алла Тағала сол арқылы бізге игіліктің есігін ашып қойып отыр. Өзінің кешірімінің есігін ашып қойып отыр. Кім арқылы? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям арқылы. Демек, пайғамбарымыздың тағы бір есімі Әл-Фатих екен. Аса жоғары Раббымыздан бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды жақсы танумен, кемел танумен тануымызды, сол арқылы оның ең жоғары адамгершілік сипаттарымен әсерленуімізді, өзімізді соған ұқсап еліктеуге, соған лайықты үммет болуға нәсіп етуін сұраймыз. Және сол арқылы Алла Тағаланың рахымына бөленіп, оның кеңдігі аспандар мен жердей болған жәннатына кіруімізді нәсіп етуін сұраймыз. Субханака Аллахумма ва бихамдик. Ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илейк.